Алтырық елінде жылына 650 мың тоннадан астам балық өндіріледі. Тонның 350 мыңы көлдерден ауланса, тағы 300 мың тонна аквабалық өсіріледі. Су өнімдерінің өндірісі өткен жылмен салыстырғанда 8% артқан. Толығырақ Анкарадағы меншікті тілшіміз Меруерт Қанағаттар қатысын. Төрт тарабы теңізбен қоршалған Түркелінің басты табыс көздерінің бірі балық шаруашылығы болып табылады. Оның өзі екіге бөлінеді – балық аулау және аква өсіру. Алғашқысы тек белгілі маусымдарда ғана жүргізілгендіктен аква өсіру саласы жақсы дамытылған. Еліміз төрт теңізбен шекаралас болғандықтан шаруашылықтағы негізгі табыс көзіміз балық аулау саласы болып табылады. Сондықтан балық өсіру өндірісі де жақсы дамыған. Табиғи су қоймалары мен теңіздерде жылына шамамен 300 мың тонна балық өсіреміз. Қазіргі таңда әлемнің 85-90 еліне экспорттап, шамамен жылына 1 миллиард доллардан астам табыс табамыз. Сондай-ақ соңғы кезеңде балық консервілерін жасау саласы ірі табыс көзіне айналды. Сонымен қатар шаруашылықты артыру мақсатында бірқатар инвестициялық мүмкіндіктер мен мемлекеттік субсидиялар қарастырылған. Кәсіпкер егер жобасын қорғап шығатын болса, шаруашылыққа 50%-ға дейінгі қаржылай қолдау жасалып, балық жемімен қамтамасыз етіледі. Үретімі дәулет оларак біз дестектіруіз. Министерлік тарапынан балық шаруашылығы дамыту мақсатында бірқатар инвестициялық мүмкіндіктер қарастырылған. Аталмыш мүмкіндіктер ауылар және аква өндірісін дамытуға бағытталған. Мақты бизнес жоспары бар және қожалықтар жұмыс істейтін кәсіпкерлерді қаржыландырамыз. Жобаға қарай оларды арнайы техникамен жабдықтап, 1 килограмм жемге 1,5 түрік лирасын береміз. Қазіргі таңда алабалық өсірушілерге көп қаржылай қолдау көрсетіп отырмыз. Себебі оған сұраныс көп. Айта кеткен жөн, ағымдағы жылы түрік ғалымдары елдегі балық шаруашылығын дамыту үшін отандық жемді өндірді. Бұған дейін кәсіпкерлер жемнің әр келісін 50-150 доллар шамасында шетелден сатып алатын. Жаңа өндірілген жем арқылы оның құны едәуір арзандап, балық бағасына әсер етті. Сонымен қатар, балық шаруашылығынан бөлек соңғы уақыттарда ұлу, құрбақа секілді косметикалық өнімдерге қолданылатын су жәндіктерін өсіру қожалықтары да қашылды. Меруерт Қанағат, Седат Денле, Хабар 24, Түркия, Анкара.